Астана халықаралық қаржы орталығы жаһанның беделді қаржы орталықтарымен берік байланыс орнатып, өзіне деген сенімін күшейту керек. Бүгін Экспо 2017 көрмесінің мұралары және Астана халықаралық қаржы орталығының жұмысымен танысқан Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Елбасыға орталықтың құқықтық жүйесін дамыту бойынша қабылданған шаралар жөнінде ақпарат ұсынылды. Бүгінде Астана халықаралық қаржы орталығына әлемнің 26 елінің 250 компаниясы тіркелді. Мұнда инвесторларға қажет реттеу жүйесі мен жаһандық деңгейдегі инфрақұрылымның барлығы жасалған. Елбасына Астана халықаралық қаржы орталығының соты, ағылшын құқық академиясы, халықаралық төрелік орталығының қызметі туралы мәлімет берілді. План наций стал отправным шагом. 100 нақты қадам ұлт жоспарында айтылған тапсырмаға сәйкес біз барлық талаптарды орындадық. Тек инвестициялық бағыттағы біркелкі заңнамалардың қабылдануын күтіп отырмыз. Ол қазір парламент қарауында. Орталықтың арбитражды соты алғашқы істі қарап үлгерді. Қазақстанның тұңғыш президенті қаржы орталығы биржасының негізгі акционерлерімен кездесуінде инвесторлардың маңыздылығын атап өтті. Надо продолжать нам приватизацию казахстанских объектов. Жекешелендіру жоспарын Астана халықаралық қаржы орталығы биржасы арқылы іске асыруды жалғастыру қажет. Әрине, әлемдік нарық ахуалын ескерген жөн. Сонымен қатар, әлемнің халықаралық қаржы орталықтарының Астана халықаралық қаржы орталығына деген сенімін күшейту керек. Ұлттық экономикаға тартылатын қаржы ресурстарының мөлшері осыған байланысты. Елбасы экономикалық өсімнің жоғарғы қарқынын жоғалтпай, алға жылжудың негізгі тетіктерін тілге тиек етті. Бұл ретте Астана халықаралық қаржы орталығының атқарар рөлі зор. Дулат Жексенбайұлы, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.